Сәлем қайырлы күн достар. Мынау енді универсал коммутатор деп айтуға болады. Бұны жаңағы 5 сымдықтың орнына да, 6 сымдықтың орнына да бәріне қолдана беруге болады. Мотоцикл болсын, мафет болсын, бәріне бірдей жұмыс жасай береді бұлар. Қазір сіздерге бұның жалған жолын көрсетейін. Бұған біріншісі мынандай датчик холл. Бізге мынау динамо болғанда бізге пока датчик холл ғана керек та бұл жерде. Басқасының бізге қажеті жоқ. Енді бұл әдетте 6 сымдықтың динамосы. Енді 5 сымдық динамолардан 5 сымдық коммутатордың динамосында мынандай бөлек орам сым болмайды олар. Олардың барлығы мынандай сары сыммен болады. Ал енді 6 сымдық динамо коммутаторларда мынандай бөлек бір құлақшасы болып шығады. Ол 6 сымдықтың видеосын салдық, енді сол жерден көрсеңіздер болады. Каналға өтіп, тіркеліп, одан кейін бізге керегі тоқ беретініміз. Мынаны алдық. Бұны рамы мотоциклдің немесе массасы қылып алайық. Қалай жалғау туралы сіздерге толығымен көрсетемін. Каналға жазылып, лайк басып қолдап отырыңыздар. Міне 4 сымдық жалғауымызға болады. Мына төртеуі 6 сымдықтікі болсын, 5 сымдықтікі болсын, барлығы бірдей осы тоқ жолы келеді. Енді мына универсалдарға мынаны жалғауларыңызға да болады, жалғамай қойсаңыздар да болады енді. Бұның өзінің тоқ жолдары бар. Оны келер видеоларда тағы да салатын боламыз. Не мынау? Мына екі көк. Бұл екі көк. Ар жақтан екеуі бірдей қосылып тұр. Екеуін бірдей жалғасаңыздар да болады, бөлек-бөлек жалғасаңыздар да болады. Енді әзір мына негізінде массаға тұрады. Енді сол бойынша көрсетейін. Мотоциклде мына жасыл массада тұрады әдетте. Мотоцикл ремонт туралы көптеген видеоларды осы YouTube каналға салып қойдық. Енді кейбір кісілер таба алмадым деп жатады. Біздің салған барлық видеоны көре алуыңыз үшін міндетті түрде YouTube каналға жазылып кетіңіз. Сонда ғана біздегі барлық салған видеолар сізге көрініп отыратын болады. Әрі біздің жаңадан салған видеоларды да уақытында көре аласыз. Массамызды жалғап алдық. Енді бізге датчик холлдағы шығып тұрған мына массамен ақ сызықты қара көк керек. Мынадағы мына массамен ақ сызықты қара көк осы екеуі. Яғни мына датчик холлдан шығып тұрған осы екі тоқ қана керек бізге. Қара көкті мына жерге жалғаймыз. Бұлардың орындары өзінің орындары бар. Бұл туралы көптеген видеолар салғанбыз, алдыңғы видеоларда 5 сымдықтың, 6 сымдықтың. Енді мына көкті, ақ сызығы бар көкті осы датчик холлдан келіп тұрған ақ сызықты көкке жалғаймыз. Мынаның біреуі масса, енді біреуі мына жаңағы коммутаторымыздан келетін тоқ. Енді массаға жалғаймыз. Мотоциклде де жаңағы массаға жалғанады, рамаға жалғанады мотоциклде де. Мына көк сым. Ал мына сары сызығы бар қара сымымыз жалғанады. Енді массамыз
массаны минусқа жалғап қойсақ болады. Бұл универсал коммутатормен 5 сымдық коммутаторда осылай жұмыс жасайды. Ал енді 6 сымдық коммутаторда аккумулятормен жұмыс жасамайды. Ода тек мотоциклдегі жаңағы мына бөлек тұрған бөлек құлақша осы арқылы жұмыс жасайды. Бұл жаңағы плюсовый береді. Сол арқылы коммутатор жұмыс жасайды. Ал енді универсал коммутатор аккумулятормен де жұмыс жасай береді. Мына плюсовыймен де жұмыс жасай береді. Ал енді мынадағы мына шығып тұрған қызылды плюс, плюсқа жалғай саламыз. Тек аккумуляторымызда тоқ болса болған. Каждый чехолға тиген сайын шақылдап тоқ беріп тұр. Енді телефонға көрініп тұр. Тоқ көрінбей тұр. Телефонды сәл жақындатайын. Міне әр шартылдаған сайын жарқылдап тоқ шығарып тұр, бірақ енді кейде телефонның камерасынан дұрыс көрінбей қалады екен. Жақсы, егер қандай да бір түсінбей жатқан жерлеріңіз болса, комментарийға жазып қалдырыңыздар. Мүмкіндік болса, арнаулы сол туралы видео түсіріп, осы YouTube каналға салатын боламыз. Келесі видеода кездескенше сау, саламат болыңыздар.